қаржы форумынан жұмысымызды жалғастырамыз. Дәл қазір біз осы Астана Finance Day және жалпы Қазақстанға еңбек етуге келетін шетелдік инвесторлар мен бизнесмендерге алғашқы болып Қазақстанға есік ашатын, оларға негізгі қызметтерді көрсететін Астана Халық қаржы орталығының экспат орталығы жөнінде әңгіме өрбітетін боламыз. Ол үшін біздің мобильді студиямызға осы экспат орталығы басшысының орынбасары Айнұр Жұматова келіп отыр. Айнұр, ең алдымен келгеніңізге рахмет. Бізге осы экспат орталығының міндеттері жайлы ең алдымен мағлұмат берсеңіз. Астана халықаралық қаржы орталығының экспат орталығы бұл Қазақстанға келетін Астана халықаралық қаржы орталығында тіркелген қатысушыларға, сонымен қатар шетелдік инвесторларға мемлекеттік және өзге де қызметтерді бір терезе қағидаты бойынша ұсынатын арнайы мамандандырылған орталық болып табылады. Негізгі қандай қызметтерді көрсетеді? Оның ішіне не кіреді? Мәселен, біз елімізде оны халыққа қызмет көрсету орталығынан аламыз ғой, құжат дайындау деген сияқты. Бұл дәл солай ма, әлде басқаша ма? Жұмысымыз осындай принциппен ұйымдастырылған. Алдымен Қазақстан аумағына келетін шетелдіктерге мемлекеттік құжаттарды ресімдеу керек. Осылардың барлығы біздің орталығымызда ұсынылады. Соның ішінде айта кетерлік болсақ, бұл көші-қон қызметтері, бұл визаны алу, виза мерзімін ұзарту, санаттарын өзгерту дегендей, паспортты тіркеу, салық төлеушінің нөмірін алу, жеке сәйкестендіру нөмірі, сондай-ақ электрондық цифрлық қолтаңбаны алу және өзге де 500-ден астам мемлекеттік қызметтер ұсынылады. Сонымен қатар өзге де әлеуметтік қызметтерді алуда жәрдем көрсетеміз. Мәселен, ол қандай әлеуметтік? Бұл тұрғын үй мәселелері, мектеп, балабақша, балабақшаны іздеу, сондай-ақ сақтандыру мекемелерін іздеуде біз орталығымыз көмек көрсетеміз. Демек, шетелдіктер құжат жөнінен өздері ешқандай бас қатырмайды десек болады, сіздер барлығын шешіп бересіздер, олар тек өз қызметтерін, міндеттерін атқаруға кіріседі. Әрине, барлық қызметтер біздің фронт офис арқылы ұсынылады. Сондай-ақ барлық қызметтер ағылшын тілінде ұйымдастырылады. Бұл шетелдік азаматтарға, әсіресе инвесторларға өте қолайлы. Нұр-Сұлтан қаламыздың мемлекеттік қызметтерді жеке-жеке бармай, осы біздің орталығымызға келіп, бір терезе, бір анықтама беру арқылы ағылшын тілінде ала алады. Бұл өте ыңғайлы болып табылады. Ал енді бұл орталық Астана халықаралық қаржы орталығы ашылғалы бар, иә? Содан бері қанша шетелдік өтті сіздер арқылы? Орталығымыздың ашылғалы бері 1000-ға жуық қызметтер ұсынылған болатын. Яғни осынша адам сіздер арқылы өтіп Қазақстанда еңбек етіп жүр деуге болады. Ал олар негізінен қай елдердің азаматтары? Қазіргі таңда біздің Қазақстан елімізге, әсіресе Астана халықаралық қаржы орталығына көптеген қызығушылық білдіруде мемлекеттердің көпшілігі. Сондай-ақ айта кетерлік болсақ, бұл Ресей азаматтары, ақш, Ұлыбритания, Еуропа мемлекеттердің азаматтары, Сингапур, Гонконг, Біріккен Араб әмірліктері, Африканың көптеген азаматтары қазіргі таңда Қазақстанға келуде. Бұл енді олар үшін өте ыңғайлы, керекті қызмет екен. Біз енді қаржы орталығын көптеген басқа шетелдегі орталықтармен салыстырып жүреміз ғой. Қазір олармен жұмыс жағынан теңесті десек болады. Ол осындай экспат орталықтар барлық қаржы орталықтарында бар ма, әлде кейбірінде ғана? Осындай экспат орталықты Дубай қаржы орталығының орталығында осындай орталық қазіргі таңда қызмет атқаруда. Дегенмен Дубайда бұл тек Дубай қаржы орталығының қатысушыларына ғана қызметтер ұсынады. Ал Амстердам қаласында бұндай тәжірибе өте сәтті атқаруда. 15 жылдан астам Амстердам экспат орталығы жүзеге асыруда өз қызметін.
сәтті деп табамыз, және де осы тәжірибені Дубай мен Амстердам экспат орталықтарының тәжірибелерін қосып, осы Қазақстанда қазіргі таңда өз жұмысымызда қолданамыз. Бұл енді Астана қаржы орталығының ерекшелігі десек болатын шығар, е? Алдағы уақытта жоспарғандай осы экспат орталықтың? Алдағы уақытта біз өз қызметтердің санын ұлғайтып, сапасын көтеріп, сонымен қатар мүмкіндігінше оны сандық түрге ауыстыруға қазір тырысып жүрміз. Биыл жаздан бастап бізде орталығымызда жүргізуші куәлігін алу, сонымен қатар автотранспортты тіркеу мемлекеттік қызметтері шетелдіктерге ұсынылатын болады. Яғни сондай сұраныс бар ғой жүргізуші куәлігін алуға. Әрине, өз жұмысымызды күннен күнге осы жетілдіруге тырысамыз. Барлық қызметтер сұраныс бойынша ұлғайтуға тырысамыз. Ал енді мыңнан аса шетелдік мейман өтті дедіңіздер сіздер арқылы. Олардың көпшілігі былай бізге осындай форумдарға келіп кетушілер ме, әлде негізінен осында қалып жұмыс істеп жатыр ма? Оның ішінде форумдарға, конференцияларға қатысушылар да бар. Сондай-ақ шетелдік жұмыскерлер, жұмыскерлер арасында бар, инвесторлар, және де дипломатиялық корпустан да бізге келіп қызметтерді алады. Ал оларға негізінен қандай қызметтер қажет екен? Алдымен шетел азаматына Қазақстанға келуге виза алу керек. Визадан бастап кейін банк шотын ашуда оларға жеке сәйкестендіру нөмірі керек. Содан кейін осы мемлекеттік қызметтерді алу үшін электрондық цифрлық қолтаңба керек. Осындай барлық қызметтердің ауқымын біздің орталықта алуға болады. Кейіннен, мысалы, жұмысқа келсе, олардың жануясына, мысалға, балабақша, мектеп керек болса, бізге бізден барлық ақпаратты және қызметтерді ала алады. Ал енді біз Қазақстан азаматы ретінде осы халыққа қызмет көрсету орталығынан бізде жиі осындай қызметтерді аламыз ғой. Олар алу мерзімдері әртүрлі, біреу 3 күн, біреу 1 апта. Оларға қандай ерекшелік, уақыт жағынан қанша уақыт кетеді екен, сол қызық? Бізде мемлекеттік қызметтер осы мемлекеттік органдармен ұсынылады. Біз тек оларға олардың барлығын бір алаңда жинап қызметтер ұсынамыз. Сондықтан барлық қызметтер мемлекеттік стандарт бойынша ұсынылады. Мемлекеттік стандартта көрсетілген мерзімде, осы тура мерзімде ұсынылады. Бірақ Астана халықаралық қаржы орталығының қатысушыларына кейбір жеңілдіктер бар. Олар мәселен, қатысушыларға шетелдік жұмыскерлерді алуда арнайы рұқсат қағазынан босатылады. Кейіннен оларға визаларды 5 жылға дейінгі мерзімге алуға болады. Ал алдағы уақытта оларға қажетті осы елімізде де қазір сондай тәжірибе кеңінен қолданып жатыр ғой. Анықтамалар дейміз, соларды санын қысқарту жөнінен оларға сондай қызметтер көрсету жоспарда бар ма? Оларға қажетті құжаттар санын азайтуды. Санын азайтуда қазіргі таңда біз Қазақстанның стратегиямен бірге жүріп жүрміз. Барлық мемлекеттік қызметтерді сандық түрге ауыстырған кезде олардың кейбір кездері қызметтер біріктірілетін болады. Сондай ақ қорытынды ретінде олардың сандары азайтылады. Түсінікті. Енді алдағы уақытта сіздердің болжамдарыңыз бойынша жылына қанша адам қабылдайсыздар? Болжамдарымыз бойынша
сан қазіргі таңда Нұр-Сұлтан қаласына, Қазақстан елімізге қызығушылық өте көп шетелдіктерден. Мүмкіндігінше 2 немесе 3-4 есе көбейеді деп ойлаймыз. Енді сіздің жаңағы жауабыңыздан туындап отыр, туристер өте ала ма бұл орталық арқылы? Біздің экспат орталығымыздың жұмысы барлық шетелдіктерге қолайлы, есігіміз ашық. Өзіміз білгеніміздей, осы Қазақстанға тек жұмыскерлер немесе инвесторлар келмей, туристер, өзге де азаматтар жай келіп, көріп, келгісі келеді. Солардың барлығына есігіміз ашық. Олай болса, істеріңізге сәттілік тілейміз. Біздің елімізге келетін туристер, әсіресе шетелдік инвесторларда көбейе берсі деген тілектеміз. Сіздің уақыт бөлгеніңізге рахмет айтамыз. Көрермендердің есіне салайын, біздің мобильді студиямызда сұхбат берген Астана халықаралық қаржы орталығының экспат орталығы басшысының орынбасары Айнұр Жұматова болатын. Біз мобильді студиямыздағы жұмысымызды алдағы уақытта жалғастыратын боламыз. Амандықпен жүздесейік.